しいじゃん。私ちょっと歴史について今から静かにしてるね。あ、何も分かんないじゃん。静かにしなくてもいい。ニコニコしてる。あ、ニコニコしてる。なんか相手の話分かってくれる感じがした。分かった分かった。そうってやつ。Bu kadın ve sushi'ci ikinci yerimiz. Kaybeden sushi'ci vatandaşı. Yani nasıl kararsanız da sushi'lar bu ayıcı yerim. Bunda display'meyen zakas veresin. Yani işte bu sushi'lar olsa keledi. Yani alıp olsa ciğeresin. Veresin. Бұндай кайдзен сушилар Жапонияда 1928 жылдан бері бар. Оны Игарашиси деген адам 1928 жылы шығарады. Неге десеңіздер, ол өзінің осындай суши жасайтын кафесі болған. Және ол өзі жалғыз болғандықтан, оған жаңағыдай официанттар керек болған. Бірақ оларды жалдау ақшасы болмаған. Эби тұрады жатты. いや、大丈夫、頼んだ。知ってた。びっくりしたんだけど。大丈夫、大丈夫。大丈夫、大丈夫。OK。じゃあ、知ってた。жаңағыдай өзі жалғыз болғандықтан және официанттарды жалдауға ақшасы болмаған. Сөйтіп ол Асахи деген сыра шығаратын зауыттағы осындай конвейерлерді көреді де, осындай конвейермен мен неге сушиді жаңағыдай өзімнің клиенттеріме сушиді солай конвейермен жеткізбесем деп ойлап, осына 1958 жылы жасап шығарады. Және ол Жапонияда 1970 жылдан бастап жаңағы кең танымал бола бастайды. Қазіргі күнге дейін осындай күшті сушиларды жеуге болатын күшті ыңғайлы жер. Бағасы да өте арзан. Мысалы, мынау 90 йен. 90 йен дегеніміз ол 150 теңгедей. Өте арзан. Мысалы, бұл жақта бағасын қалай біледі деп айтсаңыздар, әртүр мысалы ол жаңағыдай тарелкасына байланысты. Қара түстілер мысалы 90 йеннен, қызыл түстілер бар мысалы ол 150-ден деген сияқты. Түрлі түсіне қарай тарелкаларына қарайды да бағасын санайды. はい、筑波大学3年生の藤川優って言います。ソンティのチューターをしていて、今日は4人でお寿司を食べに来ました。私が一番好きな花寿司です。何だろう。好きなこと。あ、大学では、国際法を勉強しています。で、好きなことはテニスと本を読むこととお寿司を食べることです。そのぐらいかな。え、あとなんだろう。日本で一番美味しいお寿司を食べる。玉寿司です。玉寿司。玉寿司。もうなんか今回ってるじゃん。本当は回ってなくて、シェフの人が一個ずつ作ってくれるめちゃ高いお寿司が本当は食べたいです。мысалы тағы да мынандай бар да, ол баяғыдан келе жатқан дәстүрлі сушидің несі болып табылады. Мысалы жаңағы шеф тұрады да, өзі күрішпен жаңағы сушиларды жасап алдындағы адамдарға береді. Ол сол дәстүрлі несі болып саналады да. Ал қазіргі мынау жаңағы модерн дейді ғой, хай-тек деген. Окей, окей. Эби が来た。Эби 誰だっけ。あ、私。
しいで、なんかあんま日本と、なんか私もソンティと会う前まではカザフスタンのことが全然分かんなくて、どういう見た目の人がいるとか、何が食べれないとか、宗教とか、何も知らなかったんだけど、なんか友達になれてすごい嬉しいし、なんかもっと日本とカザフスタンが、なんていうの、仲良くなるじゃないけど、留学生として行ったり来たり、日本にカザフスタンの留学生が来ることも結構珍しいと思うし、日本から行くこともすっごい珍しいから、もっとそういう交流が盛んになればいいなって思ってます。で、またソンティたちには日本に来てほしいです。ちょっとでも待ってるね。カザフスタンに来てほしい。行きたい、結構行きたい。でも今年の就活だから来年の夏にもしかしたら行きます。案内しますから。本当？え、そしたらカザフスタンのお寿司も食べてみたい。食べよう。以上です。ありがとうございました。2つ目サーモン、普通のサーモン、焼きサーモン。ありがとうございました。普通の、これがオートロサーモン、なんか3つあるの。私は普通のサーモン、3つ。ご注文ありがとうございました。イカ、どうしてもイカがいいの。完璧。Принчилеп, кайдан дышу айкелеп, принчилеп. Әр түрлі соустарын бар екен біліп тұрмыз. Әр түрлі балықты, әр түрлі соусмен жейді екен. Со, хамазышыға 4 жүрлі шойу то 1 жүрлі, тек понжыға атты, 5 жүрлі кара жүрінде сынану кәкерарема. Нанда коре? Де, нака, шта ни, нака, осусме но яца га айру кара, нака, соле о носе たらめっちゃ美味しい。食べれるらしい。え、でも食べるらしい。Мынау біздің Қазақстанда әдеттегідей жейтін сушиімізге ұқсайды, Калифорния ролы. Бірақ жапондар бұндай ролдарды өте жемейді. Жаңағыдай кәдімгі суши деп оны санамайды. Кәдімгі суши олар үшін мынандай болып табылады. Ал бізде оны мындай таппайсың жаңағы, және дәмі де басқа. Мынаны суши деп санамайды жапондар. Thank you.